Үкімет ArcelorMittal Теміртаумен келісім шартты қайта қарап, оған алғаш рет қосымша талаптар енгізді. Соның ішінде инвестициялар бойынша да талаптар бар. Осы компания үшін көмір өндіру жөндегі жер қойнауын пайдалануға арналған келісімшартты жақында қайта қарау барысында біз алғаш рет қосымша талаптар енгіздік. Нақтырақ көмір өндірісін жаңғыртуға жыл сайын кемінде 150 миллиард теңге, сондай-ақ көмір қабаттарын газсыздандыруға 37 миллиард теңге көлемінде инвестициялар бөлу және салу қажеттілігі бөлігінде қосымша талаптарды жаздық. Бұрын мұндай міндеттер болған емес. Премьер-министрдің сөзінше, қазір үкімет өнеркәсіптік қауіпсіздік туралы заңнамаға жаңа нормаларды әзірлеуде. Тек ArcelorMittal-ға емес, басқа жер қойнауын пайдаланушылар үшін де міндеттемелер қосылады. Түзетулер мемлекет тарапынан бақылауды күшейтуге, кәсіпорын иелері мен басшыларының жауапкершілігін арттыруға қатысты болмақ. Қауіпті өндірістерді техникалық қайта жарақтандыру бойынша міндеттемелер заң жүзінде бекітілмек. Олар жыл сайын жабдықты ауыстыру және жаңғырту бойынша жиынтық жоспар құрып, оған компаниялардың жиынтық табысының кемінде 1% салу тиіс.